Ne oldu? Unamadı mı yolka? Onca емес pе eкен? Кішкентай ма? Bir restoranға кірдік, ішінде свет жоқ. Ал бізде жаңа жыл келді. Ne oldu orada? Там не отыр? Merhaba arkadaşlar. Бүгін 31 декабрь. Жаңа жылға аздаған сағаттар қалды. Жұрттардың бәрі дайындалып жатыр. Біз қазір Турцияда, İzmir'де жаңа жылды қалай қарсы алады? Тұрып почтаға барамыз. Почта митинг болып отыр ма, или концерт болып отыр ма? Соны бәрін көрсетем. 12-ден кейін қаншалықты салют атылып, қаншалықты мерекелік той болады. Соның бәрін көрсететін боламыз. Сосын роликті соңына дейін көріңіздер. А бомба лақтырды ма біреу? Сөйтіп мынаны жарып тастады ма? Не деген фантазия боламыз сенде? Біз үйдің жанындағы торговый центрге келдік. İzmir парк. Алиханды ойнатуға. Мейрам күні бала-шаға өте аз. Егер бізде болса мынаның ішінде бала-шаға толып жүретін сол қырлап. Мейрамда келіп ойнатпай ма бала-шаға? Мына жақта да адам аз. Странно вообще бала-шаға жоқ. Әлде де тоқырлап жүретін бүгін мейрамда. Странно бос бәрі. Бұл жақта да бала аз. Таң қалып тұрым бар ғой. Бір-екі ғана бала ойнап отыр. Біз площадьқа қарай келе жатырмыз. Адамдар көп жүр, бар жатыр сол жаққа қарай. Видимо, концерт бір бәле болады. Мен интернеттен оқыған кезде сағат 9-да басталады деген, қазір сағат бізде 8:30 болды. Дала суық емес, шып-жылы. Қар әрине жоқ, болмайды қар бұл жақта. Қар көруге біз жаңа жылға Бурсаға барамыз деп ойлағанбыз. Билет болмай қалды. Бағасы арзан еді, 250 лира. Коньки прокатымен бірге. Бұйыртса, отбасын кесін. Қар көреміз. Алихан қарды сағынды. Бурсада қар бар. Концерт басталып жатыр. Үлкен елка бола ма деп едім. Елка жоқ. Алиханға мынаны елка деп өтірік алдап жүрдім енді. Не oldu? Unamadı mı елка? Онша емес пе екен? Кішкентай ма? Елка тұрады. Бір новогодный бір бөлдер. Ондай сәтсі жоқ пока что. Бәрі болатын шығар, 12-ге жақындағанда. Может быть. Камераға мақтанам деп едім, жауап беріп құлап қалдым. Мен кінәм жоқ. Мен жай түсіп тұрдым, әшен қызық болсын. Баланы Аяз ата ғой? Аяз ата ғой? Не болды? Қой, қарны ашып кетті, тамақ ішіп алайық. Мына жақта жаңа жылдық атмосферасы бар тұрған кафе барса. Қара, сен қасында елка тұр. Ағаштан жасалынған елка. Көрдің бе? Біз мына жақта кафеге келіп отырмыз. Екі этаждық кафе, біз астында отырмыз. Астында бір үлкен кісілер келген сияқты. Живая музыка, ал төбесі ночной клуб. Біз, конечно, астын таңдадық. Бізде қазір сағат 9:30. Жаңа жыл елден адамдар қызып жатыр. Ал Қазақстанда уже 2022. Біз артта қалып келіп жатырмыз. Біз 2021-деміз, Қазақстан уже 2022-де. Так, біз қазір кафеден шықтық. Мына достарымыз келді. Қазір екінші кафеге барып жатырмыз. Балық жеуге. Знаменитое место. Мына жақта семейный келген тек біз емес. Тасарида біз сияқты семейный әйел екеуі келген тоже. Тоже оқиды, студенттер. Сол үшін біз бұл жақта жаңалық емес, біз семейный келіп жатқандар көп. Мен білетін үшеу, может тағы бар шығар.
жаңа жылдың қарсаңында бір ресторанға кірдік, ішінде свет жоқ. Қазір өшті дейді. Бір 10 минутта кеп қалатын шығар дейді. Күтеміз, көреміз, газ келе ма, келмей ма. Ал бізде жаңа жыл келді. Не болды бұларда? Жаңа жыл құтты болсын. Бізде енді ашты 12-ден. Кәм не отыр? Адамдардың бәрі далаға шығып кетіп жатыр. О, жақта бір қызықтар болған сияқты. Осақ па не, салют? Бізде бүкіл қала ату жүреді. Салют көп емес, бірақ адамдардың бәрі далаға шығып кетті. Машиналар пробка мына жақта. Бәрі далаға шықты, бірақ не көруге шықты, мен соны түсінбей жатырмын. Не көруге шықты бәрі? Түк болатқан жоқ па идея далада? Yeni yıl kutlu olsun. Hepimizin. Happy New Year. İnsanlar el ele tutuşsa, bir tutuşsa, hayat bayramı olsa. Merry Christmas, Christmas comes this time each year. Well, way up north where the air gets cold, there's a tale about. Сағат қазір 1-ден 10 кетті. Концерт біткен уже. Ена жиналып жатқандарына қарағанда біраз болған біткеніне. Yeni yıl kutlu olsun. Алекс, Дед Мороз көрмедің сен сөйтіп соге, иә? Елка көрмедің. Noel Baba ғой? Noel Baba. Мен ананы елка деп ана алдадым кішкентай бір өлені. Оны сүймеді сөйді. Амал жоқ, басқа жоқ мына жерде елка. Аяз ма? Ол өтірік айттым ғой, Аяз ата емес, ол әшейін кепкі сатып тұрған біреу ғой. Что ты разбил? Этот хит качает клуб. Ал біз үйге қайттық. Түнгі сағат 4. Жаңа жыл жалпы жақсы өтті, бірақ негізі бұлар үшін бұл жай ғана бір демалыс күні сияқты негізі. Білмеймін енді, менің көз қарасым бойынша бірінші жыл ғой енді біздің. Бір ондай қатты сезім болған жоқ. Бұл жаңа жыл қарсыз қыс сезініп жатқан жоқ. Сол себепті келесі роликте может біз бәріміз отбасымызбен Бурсаға барамыз. Ол жақта қар бар, ол жақта біраз суық. Сол жаққа барып, қармен сырғанап, солай жаңа жылды тағы ары қарай тойлаймыз. Онда ары қарай көрісеміз. Сау болыңыздар.